Нигерияның Коги штатындағы Котон-Караф елді мекенінде содырлар түрмеге шабуыл жасап, жүздеген тұтқынды босатты. Тәртіп сақшыларының мәлімдеуінше, қарулы топ абақтыны түнде шабуылдаған. Бұл кезде мұнда 145 тұтқын болған еді. Олардың біреуі қаза тауып, 24-ін полицейлер ұстап алған. Қалғандары іздерін суытып үлгерді. Бұған дейін бұл түрмеге 2 жыл бұрын Боко Харам радикалды тобының мүшелері де өз сыбайластарын босатпақ болып шабуыл жасаған екен.